Армысыздар, эфирде бірінші Қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі, студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен бүгінгі күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Халқы жылудың сапасына шағымданған Ақтас елді мекенінде бір жылыту орталығының жұмысы тоқтатылды. Жұмыссыз қалған адамдар қысқа қамданатын кезде ақшасыз қалдық деп зар илеп отыр. Қаламызда облыс әкімінің тапсырмасы бойынша арнайы құрылған мобильді топ жылу жетпеген пәтерлерді аралап, мәселенің себебін анықтауға кірісті. Биыл қыс мезгілінде қала жолдарын қардан тазартуға 135 техника жұмылдырылады. Сала мамандары қала көшелерін тазалығына тұрғындардың да жауапкершілікпен қарауын ескертеді. Халқы жылудың сапасына шағымданған Ақтас елді мекенінде бір жылыту орталығының жұмысы тоқтатылды. Жұмыссыз қалған адамдар қысқа қамданатын кезде ақшасыз қалдық деп зар илеп отыр. Ал әкімдіктегілер жылыту орталығының қарызы бар екенін айтады. Сөздерінше, ақша қайтарылмайынша қазандықтың жұмысы басталмайды екен. Көмірі дайын, құрылғыларын да жөнге келтіріп қойған бұл орталықтың пештері қазанның бір күні жануы тиіс болған. Электроэнергиясына қарызы бар орталықтың атқарушы директоры тіпті ақшаның жартысын төлеп, облыс басшылығынан жұмыс істеуге рұқсат қағазында алғанын айтады, бірақ қазандықтармен бірге қызметтеріне жұмысшыларды кіріспеген. Атапитерный сезонға дайындала беріңдер, осылай-осылай. Біздің адамдар деген жұмыс істеп, котельныйды дайындады, біз әр жыл дайындаймыз котельныйды. Сол. И где-то 20 сентябрьде бұлар трассаны деген тез степ, біз жағатын үйлерге кіріп, даже бізден рұқсат сұраған жоқ ешкім. 2003 жылы салынған бұл қазандық осы күнге дейін 16 бірдей тұрғын үйді жылтып келген, бірақ бір адым жерде жаңа жылту орталығын салған жергілікті әкімдік өкілдері ескінің жұмысын тоқтатып, құбырларын түбінен кесіп тастаған кесірінен 30-ға жуық адам жұмыстарынан айырылып отыр. Мне сын 13 лет, куда мне идти? На улицу. Әкімдіктегілер жылту қазандығының электр энергиясына 10 миллион теңге қарыз екенін айтады. Ақша қайтарылмаса тұрғындар жылусыз қалады дейді. Сондықтан екі оттың ортасында қарапайым халық зардап шекпесін деп 16 тұрғын үйді атқамінерлер жаңа қазандыққа жалғапты. Қарағанды жарықтың алдында электр энергиясына қарыз бар. Там 10 миллиондай ма? Сонда жиналып қалған. Сол қарызын төлемегеннен кейін Қарағанды жарық бұл котельнеге электр энергиясын бермей отыр. Ал біз ол қашан төлейді, ол белгісіз ғой. Біз негізі кәсіпкерлердің жұмысына қарсы емеспіз. Қалай болғанда да жұмыс істеуге рұқсат қағазы бар жылу орталығының есігінде қазір қара құлып тұр. Ал қысқа қамданудың орны 28 адам жаңа жұмыс орнын іздеп сабылып жүр. Дегенмен қазандықтың басшылығы жергілікті әкімдіктегілерді сотқа береміз дейді. Өйткені айтуларынша биліктегілер елді мекендегі кәсіпкерлікті дөңгелетуге кедергі келтіріп отыр. Мирамгүл Салқынбаева, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Аймақ басшысы Ерлан Қошанов Қарқаралыдағы 16 орталығының әлеуметтік қызмет көрсету жұмысын сынады. Бүгінде Дағарадай ғимаратта шақ адам емделуде екен. Аппарат жиында 16 орталығының мәселесін шешу жолдары талқыланды. Қарқаралыдағы 16 орталығы жазда мамыр айында ғана салтанатты түрде ашылған. Орталық 64 емделушіге арналған және онда бірінші екінші топтағы мүгедектер ғана қарала алады. Өңірде бұл топтағы 330-дан астам мүмкіндігі шектеулі адамның көпшілігі емделуге кезекте тұр. Сондықтан 400-ден астам бірінші топтағы мүгедектерге ол мекемеде қаралуға рұқсат берілмеген. Айта кетерлігі, халыққа өте қажет жоба іске қосылғанымен әлі толық шешілмеген. Облыс әкімі күрделі мәселені тез арада шешу қажеттігін ескертті. Біз оны салтанатты түрде аштық. Менде 16 орталығында болдым. Жоба тамаша, халыққа өте керек. Бірақ та емдеу мекемесінде 5 айда 22 адам ғана емделген. Бүгінде онда 3 адам емделіп жатыр. Жағдай бар, енді бар мүмкіндікті неге пайдаланбасқа? 16 орталығы салынғанымен дұрыс жұмыс жүргізілмеген. Облыс әкімінің сынына жұмыспен қамтуды үйлестіру және әлеуметтік бағдарламалар басқармасы басшысы жауап берді. Орталық ашылмас бұрын әлеуметтік қорғау департаменті 16 орталығының бірегей жоспарын жасау керек еді. Алайда аталмыш мекеме ол жоспарды жасамаған. Сондықтан жаңа жоба денсаулық сақтау басқармасының да қолдауына ие болмаған. Мұндағы жалғыз кедергі 16 орталығының жоспарын жасауымыз қажет. Біз 2016 жылы әлеуметтік қорғау департаментіне хат жолдағанбыз орталықтың жоспарын жасау туралы.
Бірақ бұл мәселе әлі шешілмей келеді. 16 орталығының денсаулық сақтау басқармасының қарамағына өту үшін бірегей бағдарламасы болу керек. Сондай-ақ медициналық сараптамалық анықтама және дәрігерлер кеңесінің шешімімен әлеуметтік қорғау департаментінің анықтамасы қажет. Облыс әкімі бұл істің шала атқарылғанына қатаң ескерту жасады. Енді жұмыспен қамтуды үйлестіру және әлеуметтік бағдарламалар басқармасы әлеуметтік қорғау департаменті басшылары Қарқаралыға барып, бұл түйткілдерді сол жердің өзінде шешуі тиіс. Аймақ басшысы бұл мәселені бір аптада шешуді тапсырды. Жаңабек Нарыф, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал ауа райы ерте суытқалы облысымызда жылу маусымына қатысты бірқатар мәселелер пайда болған еді. Жұртшылықтың суық пәтерлерде тонып отырмыз деп шулағанында жаңалықтарымыздан көрсеткен болатынбыз. Осы себепті де қаламызда облыс әкімінің тапсырмасы бойынша арнайы құрылған мобильді топ жылу жетпеген пәтерлерді аралап, мәселенің себебін анықтауға кірісті. Вера Яковлевна Нұркен Абдіров көшесіндегі 28-ші үйдің тұрғыны. Ол бұл тұрғын үйде осы күнге дейін жылуға қатысты мәселелер туындамағанын айтады. Себебі тұрғындар жылу маусымына ерте қамданып, жөндеу жұмыстарын жаз айларында жасап тастайды екен. Биылғы жылы күн райындағы өзгерістерге қатысты пәтерлерге жылу жылдағыдан ерекше ерте берілді деп таңғалуда зейнеткер. Тіпті үй ішінің ыстығы сондай күн салқында терезелерді ашып тастаймыз дейді. Сөзінше пәтерінде жылу өлшегіш құрал 28 Цельсий градусты көрсетуде. Біздің үйдің іші жылы, тіпті ыстық десек те болады. Жылу деңгейінің жақсы болғандығы сонша терезелерді ашып қойдық. Биыл бізге жылдағыдан ерте 1-ші қазанда жылу берді. Күн бірден суытқанда пәтерлеріміз әрине суық болды, бірақ қазір жылы. Тексеріс барысында мобильді топ Михайловка ауданының тұрғын үйлерінің жағдайымен танысып қайтты. Крылов көшесінің тұрғыны Шолпан Темірханова 16 жылдан бері өз тұратын тұрғын үйде жылуға қатысты мәселе туындаған емес дейді. Кейде үй іші қапырықта болып кетеді дейді Шолпан. Все эти годы было очень тепло. Можете проверить, все балконы у меня открытые. Да, никогда, даже в лютый мороз, всегда было в квартирах очень тепло. Ағымдағы жылы жылу маусымы 1-ші қазаннан басталды. 1429 тұрғын үй орталық жылу құбырына жалғанған. Қазбек би ауданының әкімі Татьяна Шатохина бұл тұрғын үйлердің барлығы жылумен толық қамтылған дейді. Себебі жылу маусымы бастала салысымен арнайы құрылған топ әр тұрғын үйлерге жеке тексеріс жүргізуде. Тексеріс барысында жылу жоқ деп шағым жасаған үйлердің басым бөлігі жылу маусымына дайындықты кеш жүргізгендігі анықталған. 1 октября наша мобильная группа. 1-ші қазаннан бастап арнайы құрылған топ үй-үйді аралап тексеріс жүргізуде. Себебі жылуға қатысты шағымданушылар болды. Арнайы құрылған топ жүргізілген тексеріс барысында жылусыз отырған тұрғын үйлерде жөндеу жұмыстары жүргізілгендігі немесе аяқталмағандығы анықталды. Басым көпшілігі жылу маусымына ерте дайындалмай, тіпті енді бастап жатқандары бар болып шықты. Арнайы құрылған топ орталық көшелердегі тұрғын үйлерден бастап оңтүстік шығыс аудандағы тұрғын үйлерге дейін тексеріс жүргізуде. Биылғы жылы Кеншілер шаһары жылу маусымына дайындықты күн райына байланысты ерте бастап кетуіне тура келді. Айжан Ералықызы, Сергей Высокосов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды облысында еліміз бойынша алғашқы тергеу изоляторындағы айқын кабинет іске қосылды. Қарағанды облысы прокуратурасының тапсырмасы бойынша АК-159-1 мекемесінің әкімшілігі осыған дейін тас қабырға мен темір есікті болған тергеу бөлмелеріне пластикалық терезе мен бейне бақылау құрылғыларын орнатып, тергеу шараларының ашық болуына жағдай жасады. Осының нәтижесінде күдіктілердің жақындарына жауап алу барысын бақылап отыру мүмкіндігі пайда болды. Бұл бастама аймағымызда жүргізіліп жатқан қылмыстық процесті оңтайландыру пилоттық жобасы аясында жүзеге асуда. 90-шы жылдары істі болған Игорь Терещенко ол заманда тергеушілердің қысым көрсетуі таңғаларлық жағдай еместігін еске алады. Тіпті өзіне де қатысты бірнеше мәрте физикалық күш көрсету фактілері болған сөзінше. Бүгінде уақытша ұстау изоляторына қайта қамалған күдікті мұндағы 10 өзгерістерді бірден байқаған. Тергеушілер заң аясында ғана әрекет етіп, жауап алу ашық жүргізілгендіктен жақындары бәрін сырттан бақылай алады. Бәрін көріп отырады. Тергеу барысын жақындарымыз бақылап отырады. Қазір бәрі жақсы, бұрынғыдай күмән жоқ. Жауап алу барысын күдіктілердің жақындары дәл осы монитор арқылы сырттан бақылап отырады. Және қандай да бір заңға қайшы әрекет байқаған болса, мекеме әкімшілігіне немесе прокуратураға шағымдана алады. Күдіктілердің жақындары мұндай ашықтықтың қай тарапқа болмасын тиімді екендігін айтуда. Енді мынау ашық түрде ешқандай енді бұрын соңда болмаған жағдай ғой енді. Жаңағы мына қабырғаның ар жағында не болып жатқанын мысалы туысқандар келеді жаңағы білмейді. Енді мынау жаңағы қолайлы деп ойлаймын, бәрі ашық түрде көрініп тұрады, айқын.
Уақытша ұстау изоляторында 7 кабинетке шынысы бар терезе мен есік орнатылды. Оның 5-еуі тергеу бөлмесі, 1-еуі қорғаушы және тағы 1-еуі кезекші прокурор кабинеттері. Құзырлы орган қызметкерлері мұнда күдіктілердің арыз шағымын тыңдап, адам құқықтарының тапталмауын бақылауда ұстайды. Жауап алудың бейне жазбасы серверде сақталып, алдағы уақытта электронды қылмыстық іске тіркелетінде болады. Адам құқықтарын қорғау мен қылмыстық процесті оңтайландыруды көздеген облыс прокуратурасы бұл үлкен өзгерістердің бастамасы ғана екендігін айтады. Бұл жұмыстың бастамасы деп ойлаймын мен. Қазіргі уақытта облыс бойынша осы 7 кабинет қосқан кезде 32 айқын кабинет ашылды. Ол Қарағанды қаласы, Теміртау қаласы, Сатпаев, Қаражал, Жезқазған, Ұлытау ауданы. Ең басты мақсат азаматтардың құқықтарын қорғау, сол мақсатпен құрылған кабинеттер. Айта кету керек, өткен жылы уақытша ұстау изоляторында 5000-ға жуық тергеу шарасы атқарылған. Прокурорлар қысым көрсету фактілері бойынша арыз түсіп жататындығын жасырмайды. Сол себепті де аймағымызда ашылған айқын кабинеттер аталмыш мәселені шешуге зор ықпал ететініне сенімді. Еуропа елдерінде айқын кабинеттердің жұмысы жолға қойылғанына біраз болған. Біздің елімізде әлемдік стандарттарға сай болу үшін осы тәжірибені жүзеге асыруда. Алмас Мұсабеков, Жасұл Мақұлбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ал Қарағанды қалалық көркейту коммуналдық кәсіпорны өздерінің қысқа дайындық жұмыстарымен таныстырып, тиісті техникаларын көрсетті. Бүгінде 135 техниканы қысқы маусымға дайын тұр. Дегенмен қыстың күндері қар күреу кезінде жолда тұрған көліктер де тазалық жұмыстарына кедергі келтіреді. Оған қоса жеке меншік үйлердің тұрғындары ауласын тазаламайды, немесе қарды жолға шығарып тастайды екен. Мамандар жеке меншік мекемелер мен тұрғындар өздерінің аулаларын тазаламайтындығын айтады. Коммуналдық кәсіпорын қарды тазалап өткен соң артынан тұрғындар жолдың үстін қарға толтырып тастайтын кездерде кездеседі екен. Содан үйілген қар көктемде ерігенде өз үйін су алып кетсе, әкімдікке шағынып жатады. Кейде жол үстінде тұрған көліктер де қарды күрегенде кедергі келтіреді. Көптеген жолдарда су ағарлар да жоқ. Көктемде қар ерігенде, жаңбыр жауғанда көпшілік суды кешіп жүруге мәжбүр болады. Қала көшелеріндегі жолдарда 500-дей ғана су ағар бар, ал кейінгі жол құрылыстарында су ағарлар мүлдем ескерілмеген. Особенно в последнее время у нас, конечно, увлеклись эти частные инфекции, которые мы делаем сейчас асфальт везде. Делают корыто, щебень, потом асфальт ложат, что ленёвки никто даже не вспоминает. Болашақта Болғыстройствоға сөйтеке бұл жалғыз организация болғанын кейін Қарағандың тазылайтынын үлкен көңіл бөліміз деп айтамыз. Ақша бөліну жағын, қаражат жағынын қоғамдық кеңес отырысында да және мәслихат сессиясында да, мысалы, депутаттар да бір ауыздан қолдайды деп ойлаймын. Қоғамдық кеңес қолдайды. Қанша қаражат керек болса да, мысалы, қалалық тұрғындар үшін барлық жағдайлар жасалады деп ойлаймын. Атап айтқанда Қарағанды 247 көше, жалпы 5 миллион гектарлық 220 жол бар. Қала жолдарын тазалауға көркейту мекемесіне мемлекет қазынасынан 2016 жылы 60 техника, биыл 15 техника алып берілген. Алдағы маусымға даярлық ретінде 17 мың тонна балласт, 1500 тонна техникалық тұз, 600 тонна көмір жеткізілді. Мамандар 300 арнайы киім мен қажетті құрал жабдықпен жабдықталған. Қаламызда қар төгетін 5 орын бар және уақытша қар төгетін орындар да белгіленген. Жиналған қар осынау тиісті орындарға жеткізіледі. Жұмыскерлер мен техника қысқа дайын тұрғанымен әлі де жетіспейді дейді мекеме қызметкерлері. Қазіргі таңда 135 қысқа техника сақадай сай тұр. Қазіргі таңда 130 адам жұмыс жасап жатыр. Осы айдың соңына дейін жалпы жұмыскерлерімізді, дала жұмыскерлерін 180-ге дейін жеткізу мақсатта тұр. Сала мамандарының айтуынша қыстың күні Қазыбек би ауданының жолын аталмыш мекеме тазалап отырады. Ал Октябрь ауданынан байқау негізінде мердігерлер жұмылдырылады. Сондай ақ жолды трактор күректерімен күреп, сыпырғымен сыпырғанда да жол жиегіндегі бордюрлерді де сызып бүлдіретін кездер кездеседі. Алдағы уақытта ол мәселелерді де шешу керек. Көркейту коммуналдық мемлекеттік кәсіпорны полициямен, жол полициясымен, төтенше жағдай қызметкерлерімен, түрлі органдармен бірлесе жұмыс атқарады. Жаңабек Наров, Төлеген Рашитов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағандылық судьяларға алдағы уақытта медиаторлар көмектесетін болады. Медиатор деген бұл жанжалға түскен барлық адамдарға сәйкес келетін шешім қабылдауға жәрдем беретіндер. Ал республикамызда дауларға медиативті шешімдерді енгізу жұмысы әлі жалғасуда. Жақын арада Қазыбек би аудандық нөмірі 2-ші сотында алдағы уақытта медиаторларға арналған бөлек кабинет ашылатын болады.
талқылауды және келіспеушілікті сотқа жүгінбей шешу. Бұл медиация институтының басты мақсаты. 2011 жылдың қаңтарында республикамызда медиация туралы заң қабылданған болатын. Бүгінгі күні ауқымды ақпараттық насихаттау науқаны бар. Медиация туралы мақалалар жарияланды. Семинарлар мен дөңгелек үстелдер дерлік барлық соттарда өткізіледі. Медиаторлар үшін оқыту курстары да бар. Медиацияның артықшылықтары туралы Қазбек би аудандық нөмір 2 сотта да айтылып кеткен болатын. Сот билік үшін басты артықшылығы жүктің азаюы. Во-первых, это снижение нагрузки. Медиация туралы заң қабылданғаны дұрыс болды деп ойлаймын. Жанжалға түскен барлық адамға тиімді және екі жаққа да сәйкес келетін шешім қабылдауға көмектеседі. Сонымен қатар сот жұмысына қарағанда бұл әлдеқайда арзанға түседі. Медиация тез, ыңғайлы әрі тегін. Көптеген сот тыңдауларына қатысудың қажеті жоқ. Бұдан басқа ерекшелігі медиация туралы барлық келісімдер қатаң құпия сақталатын болады. Ал сот отырысы ашық режимде жүргізіледі. Сот шешімі болғаннан кейін тараптар қандай да бір мәселелерге байланысты олар ортақ шешімге келмей жатады. Сот шешімі шыққан күннің өзінде бір тарап оған келіспей, оны апелляциялық, кассациялық тараптарға, сатыларға оны соттың шешімін әрі қарай шағымданып жатады. Ал медиацияның артықшылығы бұл үш адам, яғни медиатор ортада және екі тарапты, дауласушы тарапты, сол тараптардың өздерінің келісімінен, яғни солардың пікірлерінен ақылдаса отырып, ортақ бір шешім табады. Қарағанды облысының әкімдігі қоғамдық келісім коммуналды мемлекеттік мекемесімен бірігіп, Қазбек би ауданының нөмір 2 сотында медиаторларға арнап бөлек орын ашатын болады. Қазір жанжал жағдайларын шешу үшін медиация одан да көп енгізілетін болады. Дөңгелек үстелдің қатысушылары кез келген даудың сындарлы шешімі бар екенін атап өтті. Ақылы медиаторға шағымдану сотқа барудан гөрі арзан болады. Өйткені сот жұмысында адвокаттың қызметіне, мемлекеттік шығындарға және басқа да қызметтерге ақы төлеу қажет. Айдар Дәуренұлы, Жаслан Мақұлбеков, Тастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ардақты ағайын, бүгінгі арнамызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егерде бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 420649 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан таба аласыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.